Бүгін 6 ақпан 2021 жыл. Астана уақытымен 4:41, 16:41 ары қарай кетіп қапты. Жайлаумен ұзақтан ориентир алып жүре бер. Біреу тоқтатса, ұзақтан түсіріп отырамын. Бүгін басына проверканы көрек. Арттан жүре берді. Жақындама, жақындама. Ақсу елді мекені, Түркістан облысы. Жақындай бер, қазір кішкентай көше көрсет, таппай қаламыз. Ана повороттарда Поворот, ну, бұрылыс болатын болса, бұл жерде бұрылыс шамдарын жағу керек міндетті түрде, себебі қарсы бағыттан көлік құрал келеді. Бұлардың бір нарушениесі жақпады. Өздері әкімшілік бұзушылық туралы кодексінің талаптарын орындамай жүр. Жол жүріс қағидаларын, заңдарын бұзып жүр. 19 бөлімнің талаптарын орындамады. Кәдімгідей дискотека ма? Бұл не ма? Санаторий ма? Бұл жақта көбісі құжатсыз жүреді ғой, соларды аңдып жүре ма? Бұлар? Сонда сен. Бізде 4 минут болды түсіргенімізге қазір. Мына жер егер бұрылыс болатын болса, мына жерге қарай құрылайын деп жатыр ма? Өткізіп жатыр ма? Үлкен көлік тұрып өткеріп жатыр. Жаңа дұрыс істеді, үлкен жүк көлігін бірінші өткерді, бұлар тоқтатты. Басын жақтық істеді, иә? Иә. Өте жақсы істеді. Қазір бұлардың қауіпсіздік белдігін тағып жүр ма, тақпай жүр ма, біз оны білмейміз әрине. Және санвыраштың қаулысына сәйкес бетперделер бар ма, жоқ па, оны да білмейміз. Бірақ қазір тоқтату барысында қандай да бір жүргізушілер тоқтату барысында көре қоямыз. Артында бір без фара келе жатыр, ана тоқтатады соны. Тоқтатса, ешектің басына тоқтатса. Ана енді жақты, без фараны тоқтатты. Бір фарасы жанып қалған екен. Ол ана Opel қайсысын тоқтатқан білмейді. Бешеді. Opel тоқтата салды. Қазір Арике, бұлар жұмысын істесін, иә? Арике, біз бұлай отыра береміз. Бір жүргізгенде екі көлік құралын тоқтатты. Дөңгелектерін артын душағынды ашып жабасын ба бірдеңе қыл. Біздерге қарап тұр бұлар. Поворотник жақпастан бұрылды. Әреке, мына жерде айналып жатырғанда поворотник жағу керек. Артқа айдаған кезде аварийка жағу керек. Әреке, барай. Қатты сөйлескісі келіп тұр ғой. Ассалаумалейкум. Сіз жол қозғалыс ережесі бойынша кері бұрылғанда, артқа бұрылғанда бұрылғыш шамдарын жағуға міндеттісіз ғой? Жағып отыр ғой. Жақпадыңыз, видео түсіріп отырмыз. Қызметтік куәлігіңіз көрсем бола ма? Конечно, болады. Сіздер жақсы көрсетеді екенсіз. Учаскелік полицейлер көрсетпейді екен. Сәл бір шетте қоясыз ба, инспектор? Мен жолдың ортасында қалып кеттім да, обочина. Жамалған. Жолдар бәрі жамалды, бірақ под номерліктер жамбайды. Инспектор, мына Opel-ді не үшін тоқтатқан екен? Ал? Ана Opel-ді не үшін тоқтатты? Лауғой трешіне екен де жаңа. А, соны қазір ескертіп жіберді ма? Так. Ескертіп, мына не ағын Дәулет. Қайтылған баңыз. Абдух. Абдуш Сагынбаевич, старший инспектор службы БПП. Қашаннан қашанға дейін? 24 деп тұр, по-моему, иә? Болды, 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 қалас. Сіз білесіз қой, жол жүрісі қағидалары. Аллаға шүкір. А, танып тұрсыз ба?
Ал? Я был жүрген кезде, я 19-ші бөлімнің 6-ші тармағына сәйкес, және 5-ші 19-ші бөлім жол жүрісі қағидалары бар ма кітапша? Сіздерде көрсетсеңіз бола ма? Старший экипаж кім болу? Экипаж за старший кім? Өзім. Наш жилеткаларды не үшін тақпай жүрсіздер? Саламыз оны. Қазір кешкі уақыт болады, көріну үшін бәрін саған. А стандартта сол кешке табу керек, е? Жоқ, жолда видимый обзор. А жоқ па? Бізде өзімізде бар жол жүрісі. Бар ма өзі? Қайда, е? Акеш, абайла. Жолдан абайла. Бірақ түсіңші, инспектор. Алдына фарларын көрсетейін деп атырмын да, стандарт бойынша қалай жағдай керек. Безопасность транспортпен жұмыс істеген кезінде, жолда жұмыс істегенде обязательно тағу керек жилет. Күндіз болсын, түн. Е, ол күн түн деп бөлінбейді приказда, білесің, е? Оны міндетті түрде. Е, бұл жетеді осы. Осы жетеді. Екеуі де бар да. Жоқ, біреуі жетеді мынау. Просто мен 19-ші бөлімді көрсетсем болды. Линияға шыққанда осы жетеді болды, бар екен. Мастерларыңыз, командирларыңыз айту керек қой. Сіздер просто қазір бүгін мынандай да, біз қазір мен автоэкипажда автопатруль бағытта отырмын да, өзім рөлге отырмын. Маған қазір ыңғайлы болып тұр да. Бимарал қазір онда шақыртамыз жігіттер. Сөйлесем іштегі іші болды. Анау бір тарша тетті неғып қалады ғой, иә? Төстік белгіні не қылады, иә? Мынаның бәрін жабады ғой, оның іштегісін. Обзорға мына тігістің өзінде қазір бүйтіп. Кім еді есіңіз? Кім еді есіңіз? Дәулет мырза, түсесіз ба машинаға? Алдындағысын түс көрсетіп берейін. Мақсат, не болды мақсатыңыз? Бізді түсіру не болған себебі не деп, білсек бола ма біз? Мақсат? Түсіру мақсатын ба? Сыбайлықсыққа қарсы күресу. Е, ондай анықталып отыр ма? Е, жоқ, соны анықтау мақсатында ғой. Қарсыз ба, түсірген ме? Жоқ, беймаралмен жұмыс істегенге қарсы емес. Түсеңіз бола ма, дәке? Өтініш. Жоқ, мана қауіпсіздік белдігін енді стандартқа сай тақпай отырсыз, оның бәрі көрінді. Қазір қимылдағанда мен ішіңізде жоқ. Бұл маған ұнайды. Иә. Енді білемін ғой, біреудің жаңа операциясы болуы мүмкін, жаңа бұрын мен аппендиспен операция болып жүрдім ғой, қысатын еді. Сол кезде енді тағып алдым. Ол кезде медицинский қолымда құжатым бар еді. Мынаны просто көрсетейінші деп жатырмын да сізге. Жоқ, екі туманникке қосыла, мынаны көрсетіп жіберейін да, келсеңізші. Түсінесіз ба? Менің бір папамның жанбай тұрғанын айтып тұрсыз ғой. Жоқ. Оны білдім мен өзім. Екеуі де жанбай тұр. Біреуі де жанбай. Екеуі де жанбай тұр. Екі туманник. Мына папамның жанбай, бірақ жанып тұр дейді. Енді мүмкін оған ше, дәке. Екінші бөлім, үшінші тармағы дәлел ғой. Бірақ мен сізге просто жаңа жол жүрісі туралы несі бойынша чөтке дәлелдеп берейінші деп жатырмын да. Еш уайымдамасаңызшы. Тұманға қарсы фаралар жекелей сол сияқты тәуліктің қараңғы уақытында осы бөлімнің тұманға қарсы фаралар алыс және жақын жарық фараларын қосылғанына қарамастан габариттік оттар қосылған кезде қосылады дейді. Түсіндіңіз ба? Мен соны айта алмай жатырмын. Габариттік оттар жоқ, сіздерде нарушение бар дегім келіп тұр. Түсіндіңіз ба? Біз сізді бағана қарсы уақыттан бір көрдік, осылай жанып бара тұрып едік. Түсіндіңіз ба? Түсіріп алдық. Кине артыңыздан келді. Қазір менің қазір енді күндізгі уақытта ше. Жақсы, шамы мен астыңғы профил тұманды нені жақ деп отырмын ғой. Мен мына габаритный дегені бар ғой сіздің жаңа өзіңіз. Нақты айтылған сөз тұр мына жерде. Мынау жанбады дегенге көрсетіп тұрған жоқ. Менікі обзорға. Жанып келіп отыр. Іште, иә? Шитоп приборда айтып отырсыз ғой. Мынаны қараңыз. Дұрыс қой, енді мына жанбай қалған соны айтып түсіндіріп отырмын ғой сізге. Ақауы бар ма? Бұл көлікті басқаруға бола ма қазір? Иә. Енді жанып тұр ғой себебі, ақаусыз деп айта алмай ғой. Қараңыз. Енді жақын жақын. Енді осылай жақсаңыз болады. Осылай жақсаңыз болады. Мен сіздің габаритті айтып отырмын, мен мынаны айтып отырмын. Жарық шамның белгісі ғой, ближний свет. Қараңыз. Тұманға қарсы фаралар алыс және жақын жарық фараларының қосылғанына қарамастан габариттік оттар қосылған кезде қосылады дейді. Әшейін тек қана туманник қосылып жүруге болмайды. Соны айттым деп жатыр. Түсіндіңіз ба? Мына жерде не деп тұр? Түсіндім. Дәулет. Түсіндім. Айтып отыр ол. Мынаған қарамастан мынау қосылғанда габариттік оттар қосылған кезде жанады деп жатыр. Түсіндіңіз ба? Осыны талап етіп жатыр ғой заң бізде. Енді мен сол заңға біз бойсынуға құқығымыз ба? Бәріміз құқығымыз. Себебі сізге де маған да бірдей. Дұрыс па, инспектор? Енді мойындадыңыз ба габариттің жанбай тұрғанын? Сізде қазір жақсаңыз да жанбай тұр. Мүмкін ақауы бар шығар. Жоқ. Ақау жоқ. Автокөлік ақау. Қане, онда жағыңыз. Ақаусыз болса бұл автокөлік жанбайды. Иә, жағыңыз габарит жанбай тұр ғой. Габарит деген қайсысы?
Мені көріп тұрғаныңызды мен жақ деп. Мақұл, полный бәрін өшіріңізші, инспектор. Туманды өшіресіз ба? Көріп тұрсыз, е, өшірем. Көріп тұрғаныңызды міне, менің автокөлігім данныйымды түсіріп отырсыз өзіңіз. Міне. Міне габарит. Міне габарит қап-қара күйіп кеткен. Мойындасаңшы, екінші бөлім, үшінші тармағында оған дәлел бар, еш уайымдамаңыз, міне. Ну, хорошо. Мен оны күйіп кеткен. Иә, күйіп кеткен. Соны дәлел деп. Қазір білдіріп тұрған жоқ па, өзіңіз көріп тұрғаныңыз. Міне, қап-қара болып күйіп кеткен. Дұрыс. Қараңыз, екінші бөлім, үшінші тармағында не дейді, Дәулет? Міне. Екінші бөлім, үшінші тармақ. Түсініп тұрсыз ғой, үшінші тармақ. Жол жүргенде оны нағараңыз. Қандай да бір анықтай алатын ақаулар және жағдайлар туындаған кезде ол оны жояды дейді. Ол оны жояды дейді. Ақау ма Жанбай қаған? Габарит. Енді түсіндіріп бере аласыз ба? Түсіндіріп. Енді ақау болса осын жоқ айтуға? Иә, мен соны қазір сізге мүмкіншілігіңіз бар. Толық осын пайдалансаңыз болады. Бірақ қазір жөндесек бола ма? Менде ол оны жояды дейді ғой. Ол оны жояды. Менде қазір мен ақау жоқ, иә? Алып қоямын. Машалла. Енді келдіңіз. Мен өзім қолыммен кейін келдім. Енді келдіңіз. Бара бермеймін ғой енді. Дұрыс, енді келдіңіз өзіңізге де. Дәке, енді екінші сұрақ. Екінші сұрақ. Бұл көлік құралы сізде жоқ. Қазір жоқ қой, ауыстыру лампочкамыз жоқ деп отырсыз ғой. Иә. Демек, не дәлелдеді? Екінші бөлім үшінші тармағында? Ауыстырсаңыз жояды деп отыр бізге. Иә. Жоқ. Аман болсақ осында жүреміз. Жоқ. Ауыстырып езіп айтайын. Мынаңыздар. Жол жүргенде көлік құралдарын пайдалануға рұқсат беру жөніндегі негізгі ережелерде көлік құралын пайдалануға тыйым салынатын және жүргізуші анықтай алатын Папарнигин жамбаса тыйым салынады. Егер оны дейді, анықтай алатын жүргізуші анықтай алатын өзге ақаулар болса дейді, сіз анықтамадыңыз. Мен сізге анықтап беріп отырмын ғой. Сіз анықтай алмадыңыз. Қарашы. Сіз анықтай алмадыңыз ғой, Дәулет қазір өзіңіз айтып тұрсыз ғой. Жарайды. Мен кеп кеткен анықтап бердім, қараңыз. Егер анықтаса дейді, иә, ақаулар және жағдайлар туындаған кезде ол оны жояды дейді. Енді бізде жою мүмкіншілік болып тұрған жоқ қой. Не істейміз? Соны айтып жатыр, қараңыздар. Ал егер бұл мүмкін болмаса дейді, жою мүмкін болмаса дейді. Иә? Онда қажетті сақтық шараларды сақтай отырып, тұраққа немесе жөндеу орнына апарылады дейді. Кет. Сіздердің артыңыздан жүріп отырамын. Тұраққа жөндеу орнына ма? Иә, жөндей. Жоқ қой енді сіздерді. Соны білмей отырсыз. Болмаса бұны басқаруға тыйым салынады. Жөнделмейтін болса. Кетеміз. Хорошо. Бәріміз ортақ бір шеңберде жүрміз, бір заңша аясында жүрміз да. Заңға қайшы шықсаңыздар, мен сіздерге ешқандай қаржым жоқ, түсіріңіздер. Біз ештеңе жоқ. Сізбен біз бірлесіп жұмыс атқарамыз. Иә, иә, иә. Мен егер осы нәрсе қазір не болатын болса, прямо мен қазір магазинге барамын. Иншалла. Құдай қаласа. Иә, иә. Қолымнан келгенше қолым жетті, мен қазір алыстырамын жігіттер. Кетті. Болды. Сіздің қызметтік куәлігіңіз бар ма? Сіздер қай жақтан? Түркістан облысы. Габарит жанбай тұр. Мына Туманникпен бірге габарит жағуға міндетті. Так, Базаркулов Жанмұхамбет Мырзагалиевич, инспектор службы БПП 2023. Бол, четкий. Ана не деді, шарп мен емес. Жан тұрған нәрсе міне, мен сізге іштеңе демеймін. Енді қараңыз, енді қараймыз сіздерге, сіздерге. Дәке, дәке, атыңыз кім еді тағы? Жанмұхамбет. Жанмұхамбет Мырза, қараңыз, Дәулет. Сіздерге қазір қызмет тапсырылды ма? Бүгін қызмет тапсырылды ма? Например, сағат азанғы уақыттан күндізгі жүрісімен де сіз жүрісіз. Кейін түнгі, иә, сол расстановка сіздерге қызмет тапсырылды ғой. Қызмет тапсыру барысында көк және қызыл маягын жағып жүрген міндеттісіздер ғой. Бағанадан бері арттарыңыздан қарап келатым, или арт жағына жанбай ма? Жоқ, енді кейде арт жағынан трассада жүретіндер жауап қояды ғой. Мүмкін енді көрмеймін. Жоқ, бізде көрінеді. Бірақ жағып жүрсіздер, иә, бағанадан бері 24 сағат жағып жүрсіз, білесіз, иә? 24 сағат деген жоқ, біз енді түсіп отырмыз, службалар. Жоқ, мен қазір бір 4-5 минут болды арттарыңыздан түсіріп келе жатырған ма ше? Көк және қызыл маяк жанбаған. Егер қызмет атқарып жүрген болсаңыздар, жағуға міндеттісіздер. Егер өз шаруаларыңызбен жүрген болса, например, бала шағаңыз детсадқа апаруын немесе анау мынау, бірақ наумен жүре алмайсыз ғой. Дұрыс. Демек, сіз қызметте емессіз, да, түсіндіңіз ба? Қызметтесіз ба, жағуға міндеттісіз. Және әрбір жерде, әрбір маневрді бұрылыс жасау кезде не істейміз? Бұрылғыш шамдарды жағуға міндеттіміз ғой. Сіз жақпадыңыз. Арт қайдағанда қалай қыламыз? 19 бөлімде жазылып тұр. Аварийкен жағамыз. Жасын жағылмады ғой. Дәулет мырза. Енді бәрін біле берсек. Оны алып қойып қойсаңыздар шетке. Мен сізге айтамын, мұны жағып болады. Жоқ, нені қойып қоямын? Біз қазір іс кетіп отыр. Кешегі заң шығып жатқанда есіп отырсыздар. Профилактика ретінде біз оны үшін үйін алып ескертіп тоқтатып. Жоқ, ол заңда былай жазылып. Көрсетіп келіп отыр. Мына жеке көлікпен қалай? Ол заңда анау. Қалай? Ұстап отқан міндеттеріміз өзіміз неғып отқан жеріміз бұл. Чисто мына Сайрам ауданының қарауыл елді мекенінде қойып отыр. Белгіні тақпайды екен, иә? Көп водительдер. Мен бес саусақ бірдей емес азамат. Бірақ бәріне жауап бере алмаймыз біз.
жеке басымыз кетип турса мына. Иншалла. Жалпы арттарыңыздан түсүрүп отурабыз иншалла. Жаңаны ауыстырайык. Көз жеткизик. Биринчи бул жерге ороон. Жакшы. Жакын маңайдагы стоянкага немесе магазинге делинген го, а? Бул. Кеттик ауыстырабыз дейт, эскертилди. Даке. Мына китапча сиздики эди. Мемлекеттин буйуму. Байкаңыз. Кызмет болсо айдыңыз. Бол, давай, даке. Ну, біз бағанағы көлік құралының артынан келе жатырмыз, 067. Бұның алдындағы габариттік оттары жанбайды. Және арттағы мемлекеттік тіркеу номерлік белгіге жарықтандырып тұратын жарығы жанбайды. Яғни освещение, номер освещение дейді ғой. Біз бұған таңдап отырғанымыз әрекет, сонда механиктері бұларды қалай шығарып жатыр жұмысқа, линияға? Тексермейді. Тексермейді, иә? Техосмотрдың обоснование бермейді, иә? Машалла. Сонда бұлар халықты тексереді да, бұларды ешкім тексермей ме сонда? Біздің төлеп отырған налогтарымыз сонда осылар алып жүр ме? Жоқ, бұларда негізі батальонскийлерді өздерінің проверяющийлары бар. Иә. Взводныйлар. Одан бөлек, егер мынау қазір осы ауданның РОВД-сы бар ғой. Иә. Сол РОВД-ның өздерінің де тексеруші бар, проверяющийлар. Олар еш жұмыстарын атқарып отқан жоқ та, сонда бастықтары. Тексеру жұмыстарын атқарып жатқан жоқ. Иә, қызық емес та ол. Иә, иә, иә. Өздерімен өздері жүр да, білгендерін істеп жүр. Білмейміз әлі, расстановкасы бұл осы линияға ма әлі білмейміз оны, иә? Оны точно білмейміз. Бағана тоқтатты ғой, бірнеше машина тоқтатты. Иә. Білгендерін істеп отыр да, біз әшейін профилактика жұмыс жасап отырмыз. Захотел остановил, не захотел отпустил деген сияқты. Иә, қазір неғып тоқтатпайды, например. Қазір фарсыз біреу өтті. Тоқтатпайды да, себебі өздері косякта да қазір. Өздерін жөнделу керек. Енді көреміз қазір шыққан магазиннен жаңа есто ма, бір теңгеге апару керек қой, лампочкасын алу керек. Бұл Жактың лампочкасы табыла ма екен Қазақстанда? Қандай ақша қалады екен ең қызығы? А, әреке? Вот тоже интересно. Ойдағыдай, бұлардың жұмыстары былай ғой, РОВД-дан батальоннан шығады жолға қарай да. Сөйтеді бұлар білгендер істе жүре береді да. Иә, иә. Ананы тоқтатты, мынаны тоқтатты. Негізі бұларға талон береді ғой бензинге, жанармайына талон береді. Талоннан басқа тысқары өздері құйып жүрміз деп қанша шағымданып жүрген полицейлер бар. Өзіміздің қалтамыздан кетіп жатыр, талон 20 литр береді күніне, қанша жүреміз, патрулинный режим деп қапашылықтарын айтып жүргендер бар, реніштерін. Иә, әреке. Енді қазір дәл қазір мынау екі лампочка сатып алу керек. Әрқайсысы минимум 200 теңге, 500 теңге, 2000 теңгеге қазір лампочка сатып алу керек мына кісі. Ол ақшаны қайдан алады? Айлықтарын алған ба екен, қалтасында ақшасы бар ма екен? Эстоға келдік. Вроде Эсто үлкен КамАЗ-дар жөндейтін орталық. Иә. Сол Эсто болғаннан кейін кетіп қалып жатыр ғой, кең баштан. Біз екінші телефонмен прямой эфирді қоса беру керек еді негізі. Соны тигізіп отыр арасында. Кетіп тұрған екен. Жай бере ма? Бір линияға шыққаннан кейін жилеткаларын киіп, құжаттарын бәрі дұрыс болу керек. Өздеріңіз көруге тура келді ма? Өзім алып тұрайын енді. Міне дәке, мына төмендегісі габарит деген. Бірақ қап қара болып тұр ол. Төмендегісі көрдіңіз ба? Түсіндім. Ол ауыстырамын қазір. Ол мынаның ішінде болады, мынаның ішінде ғой. Ничего страшного. Экстренный случай жүреміз. Негізі механиктеріңіз оны тексеріп шығаруға міндетті ғой, білесіз ғой, иә, дәке? Мен қараңызшы. Енді келді. Міне контакт енді жан. Иә, иә. Енді ақау бар. Сол үшін айтып отырмын, ақау болса ол оны жояды дедік. Сіз бағана лампочка жоқ қой, не істеймін дедіңіз. Екіншісін көрейік. Жанып тұрған нәрсе еді. Иә, екіншісін көрейік. Болды. Үйден шыққан кезде жанып тұрады, жұмыстан шыққан кезде. Бағанағы несі қайда? Пробка қайда? Пробкасын салыңыз. Қазір салуым өзім. Қой бердім. Екінші бетін көріп алайыншы қазір. Мүмкін мынауда жанса болды. Біз мен сендердік бәрі заңды, незаконды емес. Просто мен мына жерде айтайын деп отырған механиктеріңіз қайда? Механиктер қайда қарап отыр? Например, сіздерді жұмысқа шығарады ғой, мынау сіз жанбайды екен, иә? Бұл күйген алып жатыр. Иә, қимылдап жатыр, қап қара ғой. Тоқтат, алып жатырмын мен қазір. Иә, алыңыз, шығарыңыз. Опс. Менің айтып отырғаным дұрыс қой, иә? Дұрыс айтасыз. Менен мүмкін үлкен шығарсыз, мүмкін қатар шығармыз, бірақ бауыр деп жатырмын да енді. Сіздер Қазақстанның бетпердесісіздер да? Ол асыл. Бәрін законды чётко жүрсеңіздер, сонда халықты тұздай аласыздар. Айтып отырмын ғой, жаңа ет сасса,
Тус себебіміз, тус сасыса, не себебімізді келімші анадағы видео. Түсіңіз ба? Кетті сол екі жұмыстан шығып, я? Кеттік, енді келіңіз. Тоқтай тұрыңыз, инспектор. Ана, кім еді аты? Мұхан. Мұхан! Әке! Бір мен, тоқтай тұрыңыз, нанты алып келесіз. Мынаны да алып келесіз, мына артжан баятыр. Мынаны артын ашсам бола ма, дәке? Ашыңыз, көрсетіңіз. Мына артжан бай жатыр, артында алай. Несен бай? Освещение номер. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгісін жарықтандыру жанбай жатыр. Бұл боялып қалған сияқты ғой? Жоқ, боялмаған екен. Бар, бірақ жанбай жатыр. Бұған енді точно есту керек, по-моему. Не шешіледі? Мына ішінде панель шешіледі. Или панельде андай кусок бар шығар орын. Мынандай несі бар шығар, дәке. Ашатын жері бар шығар, соған доступ. Көрші, ашып. Бәрі бар бізде. Жоқ, имей жоқ. Бүкіл инструмент алып жүрем просто. Жоқ екен, тек мына жерде ғана нанкін ауыстыратын бар. Значит, мынау отверішный ма? Мынандай отверішный съемный болады. Бұл былайына шешіледі бұл. Әшейін отверікпен шығарылады, иә? Өзіміз жазып өзіміз түсіре береміз ғой. Азамат, бізді кішкене не қыласыз ба? Бұл. Істес бір. Белгі тақпай келе тұрмын. Салам алейкум. Лампочкалар жанбайды, жағып алыңыздар деп. Заңға сәйкес. Сіздер шақырды ма? Жоқ, еш кетіп бара жатқанбыз ғой. Бас киім қайда? Бас киім қайда? Машинаны енді түстің ғой? Жоқ, енді кибасаңшы түстіңіз ғой. Жоқ, мына нәрсе болады ма деп сұрап отырмыз. Жарайды, сіз тыныш па деп сұрап отырмыз сіздерден. Дұрыс, рахмет, рахмет ағасы. Кім сұрағанын білсек бола ма? Көмек, мына нәрсе керек. Кім сұрағанын білсек бола ма қызметтік куәлігіңіз? Бар, көресіз бе, мен сіздерге бір нәрсе болып қалды ма, көмек керек па деп. Бәрі жақсы, көмек керек болса жүзекке звондаймыз. Так, Қасымбеков Бауыржан Закир ұлы 2023 чотки бәрі. Тұрыс, көмек керек па? Міне. Сіздерде туманник жанады ғой, а? Как положено, барлығы заң бойынша. Міне, қараңыз, дәке, міне жанып тұр габариттер. Көрдіңіз ба? Бәрі заңды. Демек, бәрі қызметтік куәлігіңіз көрсетсем бола ма? Қызметтік куәлігіңізді. Мынаны сыртта мінген кезде қалай мінесіз? Мына көлік құралына? Қасын. Қазір сынды ма? Демек, бұны басқаруға бола ма? Сынған көлік құралын басқаруға бола ма? Әлметов Еркинжан Эхматұлы 2023 жүзіңіз келіп тұр, әдемі. Эхматұлы, түсесіз ба далаға? Бір нәрсе айтып жіберейін. Түсіңізші? Тек байқауға сәйкес бір нәрселер айтайық. Бұлардың да номер освещение жоқ. Әреке. Жанып тұр, астына көресіз. Бар ма, жанып тұр ма? Мүмкін енді ол мақұл ақауға жатпайды. Мынау ашылады екен ғой сырттан. Сіздер қазір қызметте жүрсіздер ғой, а? Мынаны қартым, мына кассын қалды. Соны әкетіп бара жатырмыз енді. Енді апаратсыздар ғой. Енді ремонтқа барамыз. Бірақ сырттан ашыла салды ғой. Иә. Қалай ашылды? Әшейін жаппап едіңіздер ма? Мынау ұят қой ғой. Позор ғой. Мен көрсеттім ғой, сынып қалған мінесін. Соны әкеліп. Қазір сынып қапты. Қазір әкеліп жатырмыз дейді. Жоқ, сіздердің механикқа бар ғой. Қызық болып отыр. Соны енді қазір жолға шақырмайтын шығармыз. Жақсы, бұны енді білмейміз. Бірақ мақұл, артқы номерін жазып жіберіңізші. Под номер. Түнде көрінетін болып, иә? Түнде көрінеді. Сәл краска болып қап. Болды. Болды. Бірседен ба? Молодец. Ақшаңыз бар ма? Жалып кеткенде жоқ па? Жалып жоқ, нормально. Сіздер тоқтағанға келіп жатырмын ғой. Не болды? Мен сіздерге тиісті. Менің жәрдемім керек па деп. Давай, жақсы, ақ жол. Ал? Бірақ бір осыда тұр. Бір осыда болса болады. Себебі четыре бұл емес па? Анау, маячик қосып алыңдар, дәке. Жанды ма, дәке? Жанды. Болды, әдемі. Енді салып қойса, под номерікті қалай қыламыз енді? Асеке? Номер освещение. Оттолар істей береді ғой? Жоқ, дұрыс қой, номер освещениені қалай қыламыз деген ғой? Енді оған машинаны. Оған механикаға барып тапсырамыз ба? Бұл көлік құралын басқаруға рұқсат бере ма, бермей ма? Тек байқаушылардың тілі бойынша сөйлесейік енді. Көлік құралын басқару рұқсат бере ма, бермей ма? Ақау бар көлік құралын. Егер ақаусыз болатынымызды біз басқармаймыз. Бірақ под номерік ақауға жата ма?
Жанбай қаса, хаттама толтырасыздар, иә? Е, жоқ, жанбай қаса ескертіп отыр. Жоқ, жоқ, біріншіден тоқтаңыз, тоқтаңыз. Бір жылдың ішінде екі рет ескертілді да, например, сол адамда. Бір жылы екінші повтор келсе, ол уже хаттама толтырады. Хаттама толтырылады. Демек, ол заңсыз ғой, жүруі. Соны айтып жатырмын да, на көлікті қаз басқаруға заңды ма, заңсыз ба? Қаз біз ескертіп алсақ болады ма? Ескертіп алсақ? Алып, сеп аламыз қаз, өзімізше ауыстырып. Ескерту, ескерту екі түрлі болады, дәке. Ескерту екі түрлі болады. Қаскеленде білесіз ғой, инспекторлерге балоны лысый болғанға хаттама толтырттық, иә? Мен танып тұрған болсаңыз көретін шығарсыз енді группадан, иә, жаңа каналдан. Көреміз, көреміз. Сізге ескерту хаттамасын толтырып берсе болады ма, қасыңыздағы жолдасыңыз, әріптесіңіз? Мен қаз устран дейтем ғой бұны. А, устран етсек, етсек кете береміз. Етем мен? Етпесек, етпесек ескертуді алмайсыз. Қолымыздан келеді, ауыстырам мен. Болды, мен таласым жоқ. Соны айта алмай жатырмын да. Ауыстырам. Болды, жақсы. Күтеміз онда. Артын жағы басында? Ламышқа келші, мен ауыстырам. Артын жағы басында? Отверкмен, по-моему, шығарылады, иә? Отверкмен алып уже ауыстырам. Дәке, сізге іске сәт, әдемі қызметіңізді өте орынды атқардыңыз. Рахмет. Машалла. Алла разы болсын сізден. Өзіңіз енді водительсіз ғой, дұрыс па? Өзіңіз инспекторсыз. Бұның бәрі. Бірақ мынаның сыртына скотчпен болса да жабыстырып қойып бер, ескерт. Мынандай болған ғой кішкене. А, қазір айттыңыз ба? Бізде мынандай ғой қазір. Жоқ, осыны сыртқа мына жерге жақсаң, сен мынау енді термочихол. Басқа чехол беремін. Одан алдым мына жерде бізде звук енесінің бәрі түсетін. Қазір мынау ауысып отыр, себебі мынау осы четко нақты түспегенге сапалы. Бізде осы темірін беріп отыр. Баяғы пластмасса. Болды, болды, әдемі. Рұқсат болса біз обязательно. Болды, дәке, сіздерге рұқсат. Міндетті түрде боламыз. Бәрі тек байқау анық жақсы болса болды ғой. Өздеріміз біз заңға бағынамыз негіз. Заңға бағынған жақсы көреміз. И сіздер де сөйтіп бағынып жүрсеңіздер өте тамаша. Халық мін таппаса ғой сіздерден да. Сіңіздер ма? Жақсы, дәке. Жақсылықта жол қайыр, давай.